Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Өзбекстан мен арадағы алыс-берісті алдағы уақытта 10 миллиард ақш долларына дейін өсіру көзделіп отыр. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Өзбекстан басшысы Шавкат Мирзиёевпен бірге өткізген шағын құрамдағы келіссөз кезінде айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанға ресми сапармен келген өзбек президенті Шавкат Мирзиёевті Ақорда сарайында салтанатты түрде қарсы алды. Бұдан кейін Қасым-Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев шығыс залында шағын құрамда келіссөз өткізді. Екі жақты басқосуда стратегиялық серіктестікті нығайту мәселесі талқыланды. Оның ішінде саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, көлік, транзиттік, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық тілге тиек етілді. Сондай-ақ Орталық Азиядағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету және көп жақты құрылымдар аясындағы өзара іс-қимыл мәселелері сөз болды. Құрметті Шавкат Мирзиёевұлы, ең алдымен сізге шын жүректен Қазақстан Республикасына мемлекеттік сапармен келуіне ризашылығымды білдіремін. Біз үшін, екі еліміз үшін өте керек, өте қажет іс-шара. Сондықтан біз сіздің сапарыңызға үлкен мән беріп отырмыз. Шын мәнінде алдымызда тұрған мақсаттар өте ауқымды. Үкіметтеріміз белсенді түрде жұмыс істеу керек. Бүгін біз бірқатар келісімге қол қоямыз. Одақтас қарым-қатынас жөніндегі декларацияға қол қоямыз. Бұл құжат екі ел арасындағы қарым-қатынасты жаңа деңгейге апармақшы. Сондықтан сіздің сапарыңыз өте жемісті, сәтті болатынына ешқандай күмән жоқ. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелович, я хочу выразить. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, ең алдымен өзіңіздің және Қазақстан тарапының Өзбекстанның делегациясын дәстүр бойынша жылы қабылдап жатқандарыңыз үшін шын жүректен ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейлі датасы қарсаңындағы сапарымыздың мәнісі терең. Олай болуы кездейсоқтық емес әрине. Екі халықтың да ғасырлар бойы достығы одан әрі нығая түседі деп сенемін. Сапар алдында талай іс атқарылды. Премьер-министрлер кездесіп, форумдар өтті. Бұның бәрі жемісті әріптестіктің алғышарты болды. Жыл соңына дейін сауда айналымының көлемі 4 миллиард доллардан асады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстан президенті Садыр Жапаровпен телефон арқылы сөйлесті. Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстанның жоғарғы кеңесіне сайлаудың сәтті өткеніне қолдау білдіріп, парламенттің жаңа құрамы мемлекеттің тұрақты дамуына қомақты үлес қосатынына және қазақ-қырғыз достығын, тату көршілік пен одақтастықты одан әрі нығайтуға ықпал ететініне сенім білдірді. Екі елдің басшылары сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық ықпалдастық тереңдетуге бағытталған уағдаластықтардың іске асырылу барысын талқылады. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда бизнес нысандардың алдын тиісті деңгейде тазаламаған кәсіпкерлерге ескертумен қатар айыппұл салына бастады. Себебі өңірде қар аралас жаңбыр жауып, соңы көктайғаққа ұласқан. Соның салдарынан жарақат алғандардың саны да әдеттегі күндермен салыстырғанда тәулігіне 40-50 адамға артып отыр. Коммуналдық қызмет күшейтілген режимде жұмыс істеп, тұз аралас құм сепкенмен 90-ға жуық кәсіпкерлік нысан өкілдері өз ауласындағы жаяу жүргіншілер жолын көк мұздан арылтуға құлықсыздық танытып отыр. Полицейлер мұндай құқық бұзушылық үшін арнайы әкімшілік жаза қарастырылғанын ескертіп, бір жолға ауысса, екінші рет қайталанса айыппұл салынатынын айтады. Оның көлемі шағын кәсіпкерлік үшін шамамен 30 айлық есепті көрсеткіш, яғни 90 мың теңге көлемінде. Қарағанды Қазыбек би ауданындағы 87 объектілер тексерілді. Ол объектілердің ішінде 35 хаттама толтырылды. Алдыңғы күннің күн ауа райының күрт күзілгеніне байланысты қала бойынша 39 жол көлік оқиғасы орын алған болатын. Сондықтан сондай көлік оқиғаларына жүргіншілер көліктің астына түсіп кетпеуіне сондай оқиғалар болмауының салдарынан жаңдай кәсіпкерлерге қойылған талаптарын уақытылы орындап, өздеріне қойылған міндеттерін уақытылы істеулерін талап етеміз.
Батыс Қазақстан облысында Қазпошта мекемесінің қызметкерлері аталған акционерлік қоғамға тиесілі 33 миллион теңгені жымқырған. Олар жергілікті серіктестіктердің бірінің аударған қаржысын өздеріне еншілеп отырған. Қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 189-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Бұдан басқа пошта қызметкерлерінің зейнеткерлердің 7 миллион теңгесін алдап иемденіп кеткені әшкерленді. Батыс Қазақстан облысының екі тұрғыны осы қылмыстық құқықты бұзушылық жасады деген күдікпен ұсталып, Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128-ші бабының тәртібінде Орал қаласының уақытша ұстау изоляторына қамалған. Қазір күнде тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу мүддесі үшін басқа да ақпараттар қосымша жарияланатын болады. Осы Оралда джип автокөлігінің жүргізушісі жол жиегінде келе жатқан 16 жастағы екі жас өспірімді қағып кетті. Оқыс оқиға сенбі күні Сарыарқа шағын ауданында болған. Жол көлік оқиғасына күдікті Toyota Prada-ның жүргізушісі көлікті жолаушысымен тастап, өзі оқиға орнынан бой тасалайды. Бірақ ол көп кешікпей қолға түсті. Оқиға болған кезде жүргізуші мас болды деген ақпаратты құқық қорғаушылар растамады. Зардап шеккен екі бозбала қазір облыстық балалар ауруханасында емделіп жатыр. Біреуінде политравма, ол бас ми жарақаты бар, және аяғын ашық сынығы бар, және сол жақ бағанасының жабық сынығы бар. Қазіргі жағдайы бүгінгі таңда жарақат бөлімінде жатыр, бүгінгі таңда қазіргі жағдайы орташалы ауырлық деп саналады. Екінші науқаста ол жеңіл бас ми жарақатын алған. Қазір мен баламның денсаулығын біліп алып, содан кейін барып қалай болғанын анықтап білуге тырысып жатамыз. Жалпы кінәлі адамның өзі көрінген жоқ. Болған күні екінші күні анасы келіп кешірім сұрап, қасында тағы бір бауырлары бар, анықтап сұрап білген жоқпын. Жамбыл облысында заңсыз қабан атқан браконьерлер ұсталды. Оқиға Қарақыстақ тауының бөктерінде болған. Төрт адамды облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары қолға түсірді. Тексеріп тінту кезінде жабайы шошқаның бөлшектелген еті табылды. Басы мен терісін өзенге тастаған. Аңдатуға олардың ешқайсында рұқсат қағазы болмаған. Күдіктілер қабанды әдейі атпағанын айтып ақталған. Сонымен қатар 3-2 ұңғылы қару тәркіленді. Оларға қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. Табиғатқа келтірілген шығын 130 мың теңгеге жуықтайды. Ал Шығыс Қазақстан облысында полиция қызметкерлері ұрланған жылқыларды GPS арқылы тауып алды. Тәртіп сақшылары тың жүйенің көмегімен 47 жастағы күдіктіні қолға түсірген. Қазір ол тергеліп жатыр. Бір үйір жылқыны жалғыз өзі айдап әкеткен барымташыға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Мал иесі жоғалған жылқылардың кейбіріне осыған дейін электронды чип орнатып қойған екен. Соны білген тәртіп сақшылары бірден GPS құрылғысын қолдануға көшеді. Нәтижесінде көп ұзамай әлгі күдікті ұсталды. Қолды қылған жылқылардың жалпы құны 60 миллион теңгеге бағаланған. Қостанайда үш көп қабатты ғимарат өртенді. Оның ішінде дәмхана мен қонақ үй орналасқан. Қызыл жалын мансард қабатының ағаш конструкциясын, қонақ үй бөлмелеріндегі жиһаздарды жалпы көлемі 400 шаршы метр аумақ шарпыған. Оқиға орнына өрт сөндірушілер келмес бұрын 36 адам ғимараттан өз бетінше эвакуацияланды. Зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Қазір өрт болған көше жан-жақтан қоршалған. Тілсіз жаудың шығу себебі анықталып жатыр. Атырау облысында трамадол психотроптық дәрі-дәрмегінің 4000 данасы мен 200 флакон тропикамид тәркіленіп, заңсыз айналымнан шығарылды. Бұл туралы облыстық полиция департаменті хабарлады. Дәрмек жедел алдын алу шарасы кезінде Атырау қаласының 47 жастағы тұрғыны ұсталды. Ол 1700 дана трамадол мен 85 флакон тропикамид сатып алғысы келген. Қазіргі таңда күдікті әйел фармацевтикалық қызмет ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айта кетейік, рейд 6 күні ішінде еліміздің есірткі, психотроптық немесе улы заттармен жұмыс істеу ережелерін бұзу бойынша 12 қылмыс анықталды. 3 медицина қызметкеріне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Олар құрамында есірткі құралдары бар, препараттар айналымы ережелерін бұзуға жол берген.
Әкімшілік жауапкершілікке 129 адам тартылды. Оның ішінде 32 медицина қызметкері бар. Барлық материал Денсаулық сақтау министрлігі, медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің аумақтық бөлімшелеріне берілді. Елде кешелі бері 16 адам коронавирус инфекциясынан көз жұмды. Қазір емханада жатқан 359 науқастың жағдайы ауыр. 59-ы өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 632 адам вирус жұқтырды. Нұрсұлтан мен Қарағанды облысында 100-ден аса адам індет ілмегіне ілінген. Қазір қызыл аймақта ешбір облыс қалмады. Биыл Рио-де-Жанейроның Копакабана жағажайындағы дәстүрлі жаңа жылдық сауық кеші өтпейді. Қала басшылығы осындай шешім қабылдаған, оған коронавирустың омикрон штамы себеп. Жуырда мұнда жаңа штамды жұқтыру оқиғалар тіркелген. Сондықтан Рио-де-Жанейродан бөлек тағы бірнеше ірі қаладағы жаңа жылдық шараларды өткізуге тыйым салынды. Айта кеткен жөн, Копакабана жағажайында жаңа жыл түні мерекелік отшашу атып, таңға дейін сауық кешін ұйымдастыру дәстүрге айналған. Оған миллиондаған адам жиылатын. Алайда былтыр пандемияға байланысты шара өткен жоқ. Бұл тұрғындармен қатар әдетте мейрам кезінде көп табысқа кенелетін кәсіпкерлердің де көңіліне қаяу түсірді. Жаңа жылға аз уақыт қалды. Біз алдын ала дайындалып қойып едік. Жақсы табыс табамыз ба деп мерекелік шараға үлкен үміт артқан едік. Бірақ сауық кеші өтпейтін болды. Басты байлық денсаулық екені түсінікті әрине. Алайда адамдар ақша таппаса, аштықтан да көз жұмуы мүмкін ғой. Енді не істейміз? Рио-де-Жанейрода ақпанда карнавал өткізуде дәстүрге айналған, алайда коронавирус салдарынан биыл одан бас тартуға тура келді. Енді келесі шара 2022 жылдың басына белгіленген. Бірақ омикрон кесірінен оның да өту екіталай деген күдік бар. Соған қарамастан қалада дәстүр бойынша 2 ай бұрын самба пойыздары іске қосылған. Мінген жолаушылар карнавалдағыдай би билеп көңіл көтереді. Сауд Арабиясы билігі келер жылдан бастап Спутник V вакцинасын салған кәсіпкерлерге елге кіруге рұқсат етеді. Осылай ресейлік препаратты еккендерге өз аумағына кіргізетін әлемнің 102-ші мемлекеті болды. Бұл мұсылман жұртына Мекке мен Мединаға қажылық жасауға мүмкіндік береді. Ең басты талабы елге келгенде 48 сағаттық карантин тәртібін сақтап ПТР тест тапсыруы тиіс. Үндістандық тәртіп сақшыларын әйел тағдыры алаңдатып отыр. Олар әйел теңдігі парламент деңгейінде талқылану қажет деп санайды. Белсенділердің пікірінше, соңғы кездері қыз келіншектерге зорлық-зомбылық көрсету жиілеген. Үндістан әлемде әйел құқықтары ең көп тапталатын елдің бірі. Мұнда шарттық неке басым. Тіпті соңғы уақытта жас қыздарды күштеп күйеуге беру жиілеген. Дерекке қарағанда әлемде бала некесінің 3-тен бірі осы мемлекетте тіркеледі. Карантиннен миллиондаған адам жұмыссыз қалды. Салдарынан балалар отбасын асырау үшін көше кезіп, оқуларын тастауға мәжбүр болды. Ата-аналары қыздарын ақша үшін күйеуге ерте беріп жатыр. Кейде тіпті елде ақылға сыймайтын оқиғалар тіркеледі. Мысалы, Одиша штатында 17 жастағы жігіт ата-анасы таңдап берген жарын бірнеше айдан кейін өзге еркекке смартфонға сатып, мейрамханадан бір рет қарнын тойдырғанға мәз болыпты. Ал қайын жұртына әйелім отбасылық өмірден шаршап, өз еркімен кетіп қалды деп айтқан. Біз оның өтірік айтып отырғанын бірден түсіндік. Менің сіңілім мұндай әрекетке бармайды, сондықтан шұғыл полицияға хабарластық. Оны сатып алған отбасы бергісі келмей үйге әзер қайтардық. Қазір бұл істі полиция тергеп жатыр. Жылпос күйеу бала абақтыға қамалған. Ал құқық қорғаушылар елде осыған ұқсас тағы қанша оқиға бар жоғын анықтауға кірісті. Барлық ақпарды парламентке жолдап, үкіметтен әйел құқықтарын қорғауды күшейтуді талап етпек. Дәурен Ақашұлы, Александр Калюжный, Хабар 24, Үндістан. Индонезияда Семеру жанартауы әлі атқылап жатыр. Отты таудың аяғасынан оянып, күлмен түтін шашуынан 14 адам опат болды. Жергілікті билік тұрғындардан барынша абай болып, табиғат апаты ауданына жоламауға шақыруда. Толығырақ келесі материалымызда. Ява аралындағы ең биік жанартаудан төнген қауіп әлі жоғары. Кеше отты тау тағы бірнеше рет атқылаған. Сондықтан мамандар тұрғындардан апат ауданына оралуға асықпауға шақырып отыр.
Себебі, Семеру алдағы уақытта аспанға тағы қатты күлмен шоқ шашу мүмкін дейді. Жанартаудан төнген қауіпті екінші деңгейлікте бағалап отырмыз. Яғни Семеру тағы атқылауы мүмкін. Сондықтан тұрғындарға барынша абай болып, бұл ауданға жоламау керектігі ескертілуде. Жанартау сенбі күні оянып, бірнеше шақырым биіктікке күлмен түтін шашқан. 14 адам қаза тауып, 100-ге жуық тұрғын жарақат алды. Апат ауданнан шұғыл түрде 100-ден адам эвакуацияланды. Бүгін табиғат апат аймағында дауыл соғып, жаңбыр жауып іздестіру құтқару жұмыстары уақытша тоқтатылды. Құтқарушылар қаза тапқандар саны артуы мүмкін деп отыр. Мен басында бомба жарылды ма деп ойлап қалдым, бірақ далаға шыққанда жанартаудың атқылап жатқанын көрдім. Бір кезде айналаның бәрі қап-қара болып, бойымды үрей биледі. Балаларымды тез жинап, әйтеуір аман есен қауіпсіз жерге жеттік. Тұрғындар отты таудан төнген қауіп дер кезінде ескертілмеді деп билікті кінәлауда. Салдарынан апат ауданынан халықты эвакуациялау кеш жүргізіліп, адам шығынына келген. Билік болса, бұған тұман тұрып, ауа райының қолайсыздығы кедергі болды дегенді айтады. Мейірлан Алтынбек, Дәурен Ақашұлы, Хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. 1928-34 жылдар аралығында болған ашаршылық туралы естеліктер екі томдық жинақ болып шығарылды. Бүгін бұл кітаптар парламент сенатының қабырғасында таныстырылды. Әрқайсысы 1000 данамен басылған жинақтар жақын арада ел кітапханалары мен жоғары оқу орындарына жеткізіледі. Айта кетерлігі, мұндағы материалдардың бір бөлігі бұрын-соңды еш жерде жарияланбаған. Көптеген анықтама, бұйрық пен қарарлар бүгінге дейін құпия ретінде сақталған. Ғалымдар мен тарихшылар кітаптарды шығаруға қажетті ақпаратты отандық және шетелдік архивтерден жинады. Бұл зерттеулер әрі қарай өз жалғасын табады. Мемлекет басшысы «Тәуелсіздік бәрінен қымбат» атты мақаласында өткен ғасырдың басындағы қасіретті кезен ашаршылыққа да тоқталып өткені белгілі. Осыған орай сенат бұл бағытта біраз жұмыс атқарды. Биыл саяси қоғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні қарсаңында ашаршылық «Голод 1928-1934 документальная хроника» атты құжаттар жинағының 3 томы жарық көрді. Бүгін сол жинақтардың жалғасы, яғни 4-ші және 5-ші томдардың тұсаукесеріне жиналып отырмыз. Еліміздің басына түскен алапат қасіретті терең түсінуге мүмкіндік беретін осы 5 томдық тәуелсіздігімізді нығайтуға өз үлесін қосады деп сенеміз. Құжат ол бір бөлек. Бұл ресми құжаттар, халықтың арасындағы естелігі бір бөлек. Сонда екеуі бір-бірін толықтырады. Естеліктер енді біздің ғалымдар, бір топ ғалымдар бұрыннан бері жұмыс істеп жүр. Соның аясында біз нені толықтырдық. Бұрын да газеттерде, журналдарда шыққан, кітап болып шыққан және қосымша ғалымдардың осы экспедицияларда жинаған естеліктерін бәрін бір жерге жинақтап шығардық. Егемен Қазақстан мен Российская газета басылымдары өзара серіктестік орнатты. Бүгін екі газет осындай келісімге қол қойды. Құжат екі жақты ақпарат және тәжірибе алмасуға мүмкіндік бермек. Қазақстанға миман ретінде келген Ресейдің бас газеті бұдан былай біздің елдегі жаңалықтарды тек Егемен Қазақстан басылымынан ғана алып отырады. Айта кету керек, көршілес елдің бұл газеті миллиондаған тиражы бар медиа холдинг. Российский газетаның бірінші басшысы келіп отыр. Бұл жалпы біздің қазақстандық басылымға деген үлкен қызығушылықты көрсетсе керек. Ал бүгінгі келісімде көрсетілген тармақтар бойынша біз жалпы олардың бәрі келісілген әріптестікті жалғастырамыз. Бұның ішінде ең бастысы ол ақпарат алмасу, Қазақстан туралы нақты деректерді біз арқылы немесе Ресейдегі ақпаратты біз түрлі сайттарымыз арқылы, басылымдарымыз арқылы алмасатын боламыз. Мы открыты на самом деле для наших коллег. Егемен Қазақстан газетімен жасалып жатқан қадам бұл серіктестік келісім, яғни өзара ақпарат алмасу және бір-бірімізден үйрену мақсатын алға қойып отырмыз. Біз мұнда келмесі бұрын бір жыл ақпараттық зерттеу жүргіздік. Қазақстанның бас басылымы ғасырлық тарихы бар газет. Айтары да, жазары да мол. Екі елдің бас газеттері бір-бірімізден тәжірибе алмасатын боламыз.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының башысы Тедрос Гебрейесус қазақ тілінде сөйледі. Ол елімізге танымал ақын Жүрсін Ерман мен құда екен. Осылайша құдасының мерейтойын арналған арнайы видеоны Гебрейесус өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. Онда қазақтың ұлттық киімін киген дүниежүзілік ұйым башысы Жүрсін Ерманға жылы лебіздерін білдіріп, құдалығымыз мың жылдық болсын деген тілек айтты. Құрметті Жүрсін Құда, мерей тойыңыз құтты болсын, денсаулығыңыз зор болсын, өмір ұзақ болсын, құдалығымыз мәңгілік болсын. Мексиканың орталығы Монарх деп аталатын миллиондаған сарғылт қара көбелекке толып, Мичоакандағы ұлттық саябақ әсем көрініске енді. Себебі қыстауға келген жәндіктер талдарға қаптап түрлі түске енген. Табиғаттың сирек құбылысын көруге асыққан тұрғындарда көп. Айта кетсек, Канада мен ақшты паналайтын Монарх көбелегі жыл сайын қыстау үшін мыңдаған шақырымды еңсеріп Мексикаға ұшып барады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, 17:00-де қайта жүздескенше.